Қызылорда облысында қалдықтарды өңдейтін зауыттың жұмысы тұралап тұр. Өндіріс орны 2008 жылы ашылған. Шағын және орта кәсіп жетекшілерінің айтуынша, бітпейтін тексеру мен негізсіз айыппұлдар бизнестің берекесін қаштырған көрінеді. Мәселенің мән-жайын тілші баяндасын. Қызылорда Құмкөл кеніші жолының 116 шақырымындағы мына кәсіпорын қазір қаңырап тұр. Осыдан бір жылдай бұрын мұнда қайнаған тірлік жүріп, 70 адам жұмыс істейтін. Мұнай кеніштерін бұрғылау кезінде шыққан қалдықтар мен ерітінділерді қабылдап, үш қондырғыда залалсыздандырып, түрлі қоспалар қосу арқылы жолға қажетті құрылыс материалдарын шығаратын полигонда былтырдан бері мүлгіген тыныштық. Серіктестікте біршама экологиялық талаптардың бұзушылықтары анықталып, оған қатысты нұсқама берілген болатын. Қайта қалпына келтіру, бүлінген жерді, ластанған жерді қайта қалпына келтіру жөнінде. Алайда серіктестік нұсқаманы өз еркімен орындамағандықтан біз сотқа беруге мәжбүр болдық. Сот шешімі негізінде серіктестікке 1,8 млрд теңге қоршаған ортаға келтірілген залалды мәжбүрлеп өндіру туралы шешім шыққан болатын. Бірақ кәсіпорын мамандары бұл шешіммен келіспейді. Өйткені 90 сайын экологиялық сараптама жүргізіледі және қондырғылар да озық үлгіде екендігін айтады. Біздің экологиялық талаптарды бұзбағанымызды дәлелдейтін барлық деректер бар. Кәсіпорын қалдықтарды қабылдайтын бетонды астаулар, өңдейтін қондырғылар, сондай-ақ өңделген өнімді сақтайтын алаңмен қамтылған. Айыптаушы мемлекеттік мекеме тиісті тексеру шараларын жүргізбей-ақ айыппұл салып отыр. Біз сотқа дәлелді дәйектемелер ұсыну үшін Алматыдан мамандар шақыртуға мәжбүр болдық. Шағын және орта кәсіпкерлік құрылым үшін 2 миллиардқа жуық теңге айыппұл салу аймақтағы жетекші залалсыздандыру компаниясын бір жолата құрдымға жіберумен тең, дейді кәсіпорын басшылығы. 2015 жылы 3 сот болды. 2016 жылда соттан көз ашпадық. Арнайы прокурорлар қылмыстық іс қозғап сотқа дейінгі тергеу шараларын жүргізді. Ештеңе дәлелденбеген соң іс тоқтатылды. Энергетика министрлігінен бастап түрлі инстанцияға 60 хат жаздық. Жоғарғы сотқа арыздану үшін 54 миллион теңге мемлекеттік төлем қажет екен. Ондай қаражат жоқ. Бас прокуратура араласып істің аққарасын анықтап беруін өтінеміз. Зауыт жұмысшыларының неше жылғы маңдай тер қажырлы еңбегі бәрі далаға кетейін деп тұр. Қазір жеке мекеменің техникаларының жүріп тұруына да шектеу қойылған. Бәрінен бұрын мұнай қалдықтарының қоршаған ортаға зиянын тигізбеу жолында тер төгіп, қазір табыссыз далада қалған 70 жұмысшының жайы қиналтады. Барлығының үміті бас прокуратурада болып тұр. Қамбар Бекенов, Қанат Еңсебаев, Әлхайдар Тұрлыханов, Қызылорда облысы, Хабар 24.